саламатсыздар ма мынау келесі бұл бізде төртінші дәрежелі ә, симметриялы теңдеу бұны шығару үшін мен бұның екі жағында x квадратқа бөліп тастайын және бұл жерде x деп отырғанымыз қандай нөлге тең емес өйткені нөл бұны бұның түбірі бола алмайды олай болса мынауымыз жетпіс сегіз квадрат азайтылған 133 отыз үш икс қосылған жетпіс сегіз азайтылған жүз отыз үш бөлінген икс қосылған мынауымыз жетпіс сегіз бөлінген квадрат нөлге тең тура мына біріншісімен тура осы типтес есептер шығарған сияқты біріншісі және мынау сәйкесдерін ә, бірге топтастыратын болсақ жетпіс сегіз жақшаның шықса бұл x квадрат қосылған бір бөлінген x-тің квадраты азайтылған 133, x қосылған бір бөлінген x қосылған 78, сегіз нөлге тең екенін көрдік енді осыған айнымалы алмастырайық ә, бұны x қосылған бір бөлінген икс ті мен т деп алмастыру жасаймын бұл жерде Олай болса, x2, 1 x квадрат қосылған бір бөлінген x-тің квадраты ол t квадрат минус 2-ге тен болады. Бұл қайдан келді мұна минус 2. Мұна өткен мұна екі жағында квадраттағанда бізде мұна жақта плюс 2 деген шар тенгдіктің сол жағында. Соны тенгдіктің оң жағында өткіземіз, сол кезде ана минус 2 пайда болады бізде. Олай болса, 78 мұна т квадрат минус 2 аз айтылған 133 т қосылған 78 қанша 0 кетен екендігі шар олай болса мен қазір жақшыларды ашайын 78 тінің квадраты азайтылған 156 минус 133 ті қосылған 78 0 кетен дедік олай болса мен қазір 78-ден 156-ын азайтып мәні бұдан бізде минус 78 шығады сонда мынау 78 тінің квадраты азайтылған 133 ті минус 78, нөлге теңдеген деген, т ға қатысты квадраттық теңдеуге келдік ә, енді мынаған байланысты мәндерімізді табайық т бір т түбір, мен онда т түбір, және т жазайын бұл 133 қазір бұл тең 133 плюс минус түбірдің астындағы 133-тің квадраты қосылған 4 еселенген 78 көбейтілген 78 дейді. Онда осының мен қазір есепті еселайын калькулятордың көмегімен. Бұл жерде менде не шығады екен? 133-тің квадраты оған қосамыз 4 еселенген 78 көбейтілген 78 десек ол 42 мүмін жиырма бес дейді енді осыны түбірден шығаратын болсақ екі жүз бес шығады екен және де бөлімінде мынаны жазайын екі еселенген жетпіс сегіз сонда мен мынау жүз отыз үш плюс минус екі жүз бес ал бөлімінде жүз елу алтыға тең болды енді мынаны ары қарай жалғастыратын болсақ біріншісі плюспен алатын болсақ бізде бұның түбірі минус 13-тен 6 шығады. Енді келесі түбіріміз бізде 13 бөлінген 6-ға тең екен. Ә, олай болса, біз енді тайларымызды осыларға тең етсіріп, x-тердімізді табайық. Онда біріншісі x қосылған 1 бөлінген x-ті біз минус 13-тен 6-ға тең Олай болса, енді ортақ бөлінге келтіретін болсақ, ә, бұл 13x-тің квадраты қосылған 6x азайтылған, қосылған 13- нөлге тең деген шығады бұны да шығаратын болсақ x1 x2 деп отырғанымыз минус 6 плюс минус түбірдің астындағы 36 мына жақтан көріп отырғандарыңыздай дискриминантымыз қазір терістен шығып кетейін деп отыр мына жақтан минус 4 көбейтілген 13-тің квадраты онда бұның бізде көріп отырғандарыңыздай дискриминанты нөлден кіші болды онда нақты түбірі жоқ болады бізде енді келесі екіншісі бұның 6-дан 13-ке болатын жағдайын шығарайық. x қосылған, 1 бөлінген x бұл 6-дан 13-ке тең дейді. Сонда мынау 6x-тің квадраты ә, келесі азайтылған 13x қосылған 6 0 ке тең болады. Енді осыдан x3 және x4-тің мәнін есептесек, 13 плюс минус 169 азайтылған 4 еселенген 36 бөлінген 2 еселенген 6 десек, сонда бұл 13 плюс минус, бұны 4 еселесек 144, 25, сонда бұдан 5 бөлінген 12 деген шығады екен. Ал бұның жауабы сонда 2-ден 3 шығады, келесі минус пен алатын болсақ, 8 болса 3-ден 2 кетен болады екен. Міне сіздермен таптық бұның түбірлерін.